В общем, мініп до конца барып көрейін деп жатыр. Серик 36 годиков. Что думаешь, смогу? Сможешь? Ты все сможешь? Читалась? Еще как читалась? Просто вот здесь чуть-чуть биктил. Давай. Это попробуй хотя бы. Тура үйдің қасында магазин бар да. Соған кіріп алсам деп ойлаған ғой, сөйтсем. Ол магазинде мен алатын заттар жоқ екен, сонымен пижамамен періп бара жатырмын ана төмен жақтағы магазинге. Ятай. Біздің двор. Кешкі Алма-Сити. Скоро уже Алма-Ситидан кетеміз 2-3 айдан кейін. Күшті настроениемен келе жатырмын. Соңғы последний айларымызды енді осы жақта прям әдемілеп өткізіп, ары қарай уже таунхауста рахаттанып. Күшті болайын деп тұр ғой бұйырса. Күшігім айтшы. Үзен. Күню. Айтшы. Жүрегім папасы тойдан келе салпын. Баласына жабысып отыр. Баласы күледі, аузы қысық. Ау. Анау сырчы. Ау. Ал үйге келіп, батырымды құшақтап жатырмын. Батыр екеуміз әңгімелесіп жатырмыз. Бұл кісі үйісіп менің кеудеме жатады, рахат. Біздің кеуде бұл кісіге диван. Той әдем өтті, абыроймен атқалаға Аллаға шүкір. Әлхамдулилля. Қайырлы түн баршаңызға. Құрметті достар, жаңа алдындағы сұрақ бар ғой. Біз самолетке мінгеннен кейін уже ары қарай қолымыздан не келеді аман жетуіміз үшін? Біздің қолымыздан ештеңе келмейді. Хоть самолет шайқалсын, аударылсын, айналсын, погода өзгерсін, не істесек те біздің қолымыздан ештеңе келмейді. Только бірақ нәрсе, ол біздің қолымыздан Алладан дұға. Дұға ғана келеді, болды. Дәл солай, ертең менде сондай күн болады, Алла қаласа. Мен жолға шығамын и Алладан дұға ғана тілеймін. В общем, риск қой бұл айтқан кезде. Бұйыртса, соған бір настроимды қойып, көңіл күйімді қойып, соған дайындалып жатқан жайым бар. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Амансыздар ма? Аман есен Талдықорған қаласына келдік. Жұмыстарымыздың бәрін бітірдік. Шүкір Аллаға. Бәрі дұрыс, ойымыздағыдай өтті. Кішігірім енді қуанышымызбен бөлісетін боламыз. Просто қазір кішкене көңіл күй жоқ, кешегі жайттарға байланысты. Маған бәрі дұрыс, енді жұмыс жағынан бәрі дұрыс. Видеомызды түсірдік. Талдықорған қаласының тұрғындарын барлығын болмаса да, қолдан келгеншесін қуантып қайттық. Мейрамдарыңызбен айтса да, ұлттың жаманы болмайды дейді, адам жаманы болады дейді. Бөлінбейік, ең бастысы мұсылман болса. Сол барлықтарыңыз жақсы көремін. Жақсы аман болыңыздар. Бөлек қойымын ау. Жаным, бір сағынып кетемін осы. Макенский да просто өзіміздің шашлык, пиязы білән, наны білән, уксузы білән, чөткі да ас болсын. Ассалаумағалейкум, құрметті достар, баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгін шашалдыруға баратырмын. Шашалғаннан кейін киімдерді реттеу керек. Потом ертең бір күшті жерге барайын деп тұрмын. Алла қаласа ертең, таңертең білетін боласыздар оны. Пока интрига. Ал қонақтарымыз келді, қош келіпсіздер. Бірінші рет келіп жатыр достарымыз. Енді қанша күн қанша күн бірге жүрдік. Енді келді. Айжан, Даник, Мақпал бар мына жақта. Қазір Мақпалдың күйеуі келеді. Қазір енді тамақ қорда, очень күшті тамақтар. Қалай екен енді? Не айтасыздар? Бірдеңе жесеңіздерші? Күшті егер Біз оны видеоға айтпаймыз. Қазір қызықтармен бөлісіп отырамыз. Мына жақта қараңыздар, осындай корзиналар. Бүгін не болайын деп жатыр өзі. Не қыл дейді осы.
сияқты нарықта сорпа. И еще бізде мына жақта қазақ тілінде қуырдақ, мощный қуырдақ заказ бердік. Қазір бұйырса жетмей барда кішігірім. И мекті сорпа. Қайырлы күн, қалайсыздар? Қонақтарымызды шығарып салдық, аман есен. Күшті отырдық, кеше әйтеуір әңгіме айтып, арқа жарқа дейма, зесір айтпақшы. Қонып, таңертең кетті барлығы, иә. Бүгін уже Таразға, неге Луговойға жолға шығады, бары Луговойдан келген болатын. Арнайы біз шақырғаннан кейін рахмет әйтеуір сыйлап, келіп жатқандарына, қуанышымызбен бөлісіп жатқандарына, сыйлықтарын беріп, еще. Қазір енді үйді жинастырамыз, бұйырса енді көреміз, ертең бар күн тағы уже жайлап қонақтарым шақырып тастайын деп жатырмыз. Енді айтып қойдық оның үстіне. Енді қуаныш қой все-таки. Қазір сол бәріміз аңсар көмектеседі, папас көмектеседі, бәріміз үй жинаймыз, реттестіреміз. Кешке аяғыма жазылып қалған болатын. Сол баяғы аяғымның жүрі ғой, подолгқа. Сонымен көреміз. Тағы не шара бар? Пока болды. Бір-екі нәрселер заказ беріп түсуім керек онлайн. Пока сол. Ал погода деген керемет болып тұр. Өзіме мына әдемі бір блокнот сатып алдым, то есть жазып алдым деп ғой. Енді бұйыртса осыған мен армандарым жазам, и потом пландарым жазам. Алла қаласа. Мен білесіздер сабақ өтіп отырмын ғой, идеал күн деген. Мен негіз кешігіп қалғам. Мен 5-ші сабаққа келдім, ал олар 10 сабақ уже өтіп кеткен. Алдыда сәл түсінбей жатқаным бар, енді бірақ та ілініп, салынып, бір үйреніп жатқандарым бар. Ал мынау детальдар маған керекті. Негізінде блокноттарым бар үйде, дәптерлерім бар. Бірақ та арнайы сол сабаққа дұрыстап көңіл бөлу үшін мен сол сабаққа арнайы деп осыны сатып алдым. Өзімде блокнот болып тұрса да. Қайырлы күн, баршаларыңызға, қалдарыңыз қалай? Біз енді Құдай қаласа үйімізге қонақтарды шақырып бастап жатырмыз. Бірінші енді өзімнің класстастарымнан, өзімнің жора жолдастарымнан бастайын деп жатырмын. Сондықтан бүгін қазір продукттарға алып келдік міне. Қазір сіздер жайғастырды. Аңсар жердің бәрін шашып жатыр. Аңсар жерді. Иә. В общем, сол. Мынаған көңіл аудармай қойыңыздар, жай бір нәрсе пятна тиіп кетті, соны жуа салдым. Кәселейдің кеуіп кететін шығар. В общем, сол. Кешке давайте қызық стористер күтіңіздер. Класстастарым салатын боламын. Ал, ассалаумағалейкум баршаңызға, қалайсыздар? Кешегі салған сторисіма енді көбісі жазып жатыр екен. Бәрі не болды, тағы депрессия ма деген сияқты. Жоқ, достар, мен просто мынандай слойы бар 200 адамдарға арналған ғой. Ажыратамай қаласың аналар сөйлегенде ше. Сондай адамдарға таң қалып салған жағдайым ғой енді. Байқап жүріңіздер, айналаларыңыз 200-лерге толып кетіп жүрмесін. Главное, шынайы болайық та, адам болайық та. Аман болыңыздар, бар болыңыздар, күндеріңізге сәттілік. Қалайсыңдар? Менде бір өте бір керемет жаңалық бар. Мен оны чуть позже айтатын боламын. Қазіргі бірінші жаңалық қандай болып тұр, қараңыздаршы. Ұйықтап тұрсам, мына жерінде бір мүйіз пайда болыпты міне. Мүйіз. Мен бүйтіп қарадым, вроде сығып сайсалайын десем, прищипқа ұқсамайды да, короче, басқаша бір мүйізді ішінде бір махаббатқа толы, бір страсть қатып тұрғанда, бір ауызы жоқ, ауызсыз бір. Сосын мен ойладым, походу, маған біреу ғашық ау деймін. Біреу бір ғашық болып, сол ғашықтығын айта алмай жүр ма, сондай бір нәрсе болып тұр, потому что прям бүйтіп тұр, деп тұр. И скоро ауыз пайда болған кезде айтады деп ойлаймын. Поэтому ғашық болсаңыздар, айтыңыздар. Менде бір ғашық болатындай жігіт болған негізі.